Мысалы, намаздың өзіне қарайтын болсаңыз, азан шақырып отқан кезде Алла деп басталған кезде ол қиямет сағаты келе жатқан сияқты да. Ертең сұрға үрленеді ғой солай. Біз қашамыз. Көрсе барлықтарын жүгіресіңдер дегендей қабірден тұрасың. Қазір азан шақырған кезде мешітке қарай жүгіріп келсек, намаз сол жақтан немесе мешіттен алыс жерде болсаңыз, сол жерде тезірек дәретіңді алып намазға қарай. Сол үшін ғой пайғамбарымыздың айтқаны, ең жақсы намаз әуелгі уақытында оқылған деп. Өйткені әуелгі уақытында сіздің жүрегіңіз жарағандай жұмыс істейді да. Сұр деген нәрсеге таныс жүреді да жалпы. Тіпті жұма күннің өзіне пайғамбарымыз салсам жұма күніне байланысты айтады ғой бізге. Жұма намазында біз жиналған кезде де. Негізінде ол қияметпен, қиямет сағатымен байланысты күн бұл жұма күні негізі. Біз оны көбінесе жағы мейрам деп басқа жаққа қарай бүйтіп өзімізге бұрып кетеміз. Жақсы, ол мейрам, ең қайырлы күн деген. Оны пайғамбарымыз салсам өз хадисінің басында да солай бастайды. Хойро яумин татлуғу фихи шамсу яумул джумға. Күн атқан күндердің ішінде ең қайырлысы осы жұма күні дейді. Фихи хулуқ адам. Қараңыз қалай бастайды ескертуді. Бұл күні адам жаралды. Ва фихи удхилал жанна. Сол күні, яғни жұма күні адам жаралды. Жұма күні жәннатқа кіргізілді. Ва фиха ухриджа минха. Жұма күні жәннаттан шығарылды. Ва фиха тиба алейхи. Жұма күні тәубасы қабыл етілді. Ва фихи мата. Сол күні өлді. Дүниеден озды. Одан кейін вала тақуму сағату илля фи яумил джума. Сондай-ақ қиямет сағаты да тек қана жұма күні болады дейді. Қараңыз. Яғни қай күні болатыны белгілі аптаның. Жұмалардың ең соңғысы. Сосын пайғамбарымыз салсам мынандай ескертуді айтады. Ма алал арди мин даббатин. Жердің бетінде бір жәндік, бір жануар жоқ дейді. Қараңыздар. Илля тусбиху яубал джумғати мусихатан. Жұма күні дейді. Жұма күні тыныштық сақтап, тек қана тыңдаумен болмайтын дейді. Қараңыз. Хатта татлуға шамсу. Күн шыққанға дейін көкжиектен. Шафақан минас саға. Мүмкін бүгін шығар деп, күнді батыстан шығам екен деп күтіп тұрады екен. Бір жәндік жоқ дейді, осылай істемейтін. Ана білесіздер ғой, жер сілкінген кезде сілкінердің алдында жануарлардың жүгіріп кетіп қашатыны, бойына салынған нәрселерді мысалы. Иллал инса вал джин. Тек адам мен жында бұл қабілет жоқ дейді. Қалғанның бәрі сол нәрсені істейді дейді. Күн қашан шығыстан шығып қалса, бүгін емес екен ғой деп тіршілігіне кіріседі екен жәндіктер. Жәндіктерге салып тастаған. Жаңа айтып отыр ғой, көктер мен жерде бұл ауыр, яғни барлығы бұл нәрсені бүгін болып өтпей екен деп тұрады дейді жұма күні. Періштелерге дейін, аспандағы періштелер, жердегі күллі жаратылыс жәндіктер, адам мен жынды айтпағанда, күллісіне бұл сағат бүгін болып қалмай ма екен деп тұрады екен жұма келген күні. Міне сондықтан жұманың да жаңа ерекше орны біз үшін, және сол жұма күні хұтпаға жинауы, жаңа хұтпада ескертудің айтылуы адамдарға, иман келтіргендер деп, осындай жаңағыдай тапсырмалардың, уағыздардың айтылып жатқан бәрі сол осы қиямет сағатына қарай нетіп тұрған нәрсе. Пайғамбарымыз айтып тұр міне, біз осылай жіберілдік дейді қиямет сағаты екеуміз. Инкадат ла таспиқуни, менен озғалы тұр дейді.